үйдің өзі менде бұндай жерде көп отырған кейін біраз өткенде қасықтан қос қойды бетон қосылса екен басталған алып таста. Қайырлы күн, бүгінгі жиынға жиналған құрметті қауым, келген қадамдарыңызға гүл бітсін, нұр жаусын. Бүгінгі жиынымыздың себебі өнегелі өмірін біліммен, ғылыммен нұрландырған, адамдықтың кеудесіне сәуле орнатсам деп, кешегі үлгілі аналарымыздың, апаларымыздың жолын жалғап жүрген философия ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессор Ендігүл Көшерқызының «Түйсік әлемі» атты кітабының тұсаукесеріне қош келдіңіздер. Ендеше осындай қошеметпен Ендігүл ханымды бәріміз ортаға шақырайық. Баршаңызға рахмет. Мінекей жаңа сіздерді таныстырып өткен Ендігүл ханым алдарыңызда осындай өмірін ғылымға, білімге арнаған жанға қошемет, құрмет көрсетейік. Баршаңызға рахмет келгендеріңізге. Ендеше сіздердің алдарыңызда осындай Ендігүл ханыммен бірге кішігірім сұхбат өткізсем деп едім. Ендігүл ханым жайғаса қойыңыз. Жалпы енді кітабыңыз мінекей алдымызда. Баршаңызға құтты болсын. Мінекей «Түйсік әлемі» атты кітап. Ендігүл ханымды білесіздер, 20 жылдан бері осы өмірін ғылыммен қатар кәсіпке арнаған жан, психология, адамдардың санасына деген өзгеруіне, жақсы өмір сүруіне көмектесіп жүрген жан. Жалпы енді алғашқы сұрағым, Ендігүл ханым, жалпы осы кітапты сіздің жазуыңызға не себеп болды, не түрткі болды, содан бастасақ? Рахмет, Әсем ханым. Жалпы бұл кітапты шын мәнінде жазуға түрткі болып отырған менің түйсік деген керемет тәсіл дүниені зерттеуге деген жалпы құмарлығым дейміз ба, жалпы өздеріңіз білесіздер, түйсік бұл Аллахтан берілген әрбір адамзатқа бай бақытты ғұмыр кешуге мүмкіндік беретін, баршаларымызға бір керемет тылсым дүниені қазірге дейінгі жеткен жетістіктерімізден, қазіргі биіктерімізден тағы да бір келесі деңгейге көтерілуге мүмкіндік беретін тамаша бағыттаушы дейміз. Жалпы адам баласын дұрыс өмірге қарай, жақсы өмірге қарай бағыттаушы навигатор есебінде Аллахтан берілген бір тамаша керемет дүние. Міне осы түйсік әлемін зерттеу барысында 12 жылдан аса зерттедім. Мен физик болғаннан кейін жалпы квант әлемі жөнінде біраз зерттеулер жасап, сөйтіп жүргенде жалпы түйсік жайлы оқытып жүрген Алмас Ахмет сияқты жас болса да керемет мықты ұстазбен таныстым. Осыдан 10 жыл бұрын екен. Түйсік жайлы тек орыс тілінде біз шетелде мысалы, Джон Пеха дейміз, мысалы, шетелдің ғалымдары көбінесе біледі деп ойлаймыз. Жалпы енді қазақ тілінде меніңше бірінші қазақ тілінде болып жатқан дүние сияқты. Қазақша кітаптар жоқ деп қалса, содан кейін сол Алмас Ахметнен біраз үйренгеннен кейін ол кісі де біраз уақыт маған осы жөнінде біраз екеуміз жұмыстар жүргіздік деуге болады. Сөйтіп 1,5 жылдай бірге осы түйсіктің тереңіне сүңгіп дейміз ба. Кез келген адам меңгере алатын дүние екеніне көзім жеткеннен кейін кітап жазуды мақсат еттік деген 12 жылдық еңбектің нәтижесі деп ойлаймын. Жалғыз мен емес, мына жерде Мейіржан Бекенбай деген тоже Алмас Ахметпен білім алған жас болса да сондай бір керемет жақсы кез келген адамға түйсік әлемінде таныстырып бере алатын сондай мықты ұстаздардың бірі. Кез келген кісі бұл кітапты оқыған кезде түйсікке толық байланысқа шыға алатынына сеніп, өмірлерін өзгерсе екен, қазақ әрдайым бай бақуатты ғұмыр кешсе екен деген ниеттен туындаған кітап деп ойлаймын.
түйсік деп қалдыңыз жалпы, кейбір адамдар түсінбей жатады, енді өзіңіз ғылымнан келдіңіз осы салаға, психологияға, жалпы адамдар өмірін өзгертсем екен деген ниетпен. Жалпы түйсікпен біз қалай байланысқа шыға аламыз? Мысалға, көп адамдар түсінбеуі мүмкін, ол не нәрсе, қай жерімізде болады біздің деген сияқты. Қалай сөйлесеміз онымен деген сияқты. Дұрыс, керемет, тамаша сұрақ, рахмет. Мағыналы сұрақ қойғаныңыз үшін. Жалпы кез келген кісі түсіне бермейді. Орысшадан аударсақ, подсознание деп жатады, интуиция дейді, третий глаз дейді, внутренний голос дейді. Шындап келгенде кез келген адам өзінің бірдеңені алдын ала сезетіндігін байқай алады. Дегенмен соны алдын ала бір нақты сезуге болатындығын, немесе тіпті жоғалтып алған дүниесінің өзін таба алатындығын, өз түйсігінен сұрау арқылы өзінің жолын, өзінің бағытын анықтай алатынын көп адам білмей жатады. Бұл керемет дүниені бірнеше адам қазір зерттеп жүр, Аллаға шүкір, зерттеушілер көбейіп жатыр. Жалпы түйсік қай жерде орналасады деген сөз. Маған да қызық. Подсознание дейді, орысша айтқанда. То есть саналы тұрғыдан қарасаңыз, мынау сурет жайдан жай алынған жоқ, ми мен жүректің бірге үйлесімділігі жайлы көрініп тұр. Мынау жай суреттің өзінде. Осы миды біз көп қолданады екенбіз. Шын мәнінде логика дейді ғой, өзімен физик болғаннан кейін көп жағдайда миды қосып жүрген адамға түйсік әлемін меңгерген кезде ол тек қана миды қосу, логикаға сүйену көп жағдайда зияны тигізіп жатады екен. Ал енді жүрекпен үйлесімділік деген, ол жүрек өздеріңіз білесіздер, бұл сіздің жүрегіңізбен жүздескен кезде ғана сізге жалпы жаныңызға не керек, жалпы өзіңізге нақты қажетті дүниені бізге жүрегіңіз ғана айта алады екен. Сонда біз ми мен жүректі біріктірген кезде ғана түйсігімізді іске қоса алады екенбіз. То есть бұл қалай жасалынады жалпы? Түйсік деген біздің әрбір клеткамызда орналасқан деуге болады. Жалпы негізінде ғылыми тұрғыдан қарасаңыз, подсознание дейді, мынау мидың астыңғы бөлігінде орналасқан, орны бойынша айтатын болсақ, бұл енді анықтан берілетін білек болғаннан кейін әрбір клеткамызда бар деп жалпы сезіммен байланыстыруға болады. Алтыншы сезім деп айтатын. Бес сезім мүшесі көпшілікке белгілі, дегенмен алтыншы сезім ретінде түйсікті жалпы белгілі бір шын мәнінде өзіміздің ағзамыздың ең маңызды бір сезінетін құралы ретінде, сезім ретінде пайдалана білетін болсақ, онда кез келген адам бұл нәрсені біле алады. Қазіргі заманда өзіңіз де білесіз, жалпы ақпарат өте көп заман. Қазір ағылып жатқан шетелдің ақпараты бар, өзіміздің ақпараттарымыз бар. Ал жалпы сол түйсігіміздің атамайтынын жалпы түйсігімізден келген ақпаратты ұстап алу үшін біз қандай болуымыз керек, жалпы тыныштықта болуымыз керек, өзіміздің бойымыз соған қалай дайындаймыз? Жұмысша сұрақ, жалпы білесіздер ма, мен бір 6 айдай Жөнке ханмен диспензамен біраз жұмыс жасап қойдым, білім алдым, Америкада тұрдық, Майами қаласында. Өздеріңіз білесіздер, ондай әлемдік деңгейдегі үлкен ұстаздардан білім алу өмір бойы арманым болатын. Дегенмен сол кезде мен осы медитация деген дүниеге соншалықты мән бермегенім осыған дейін бар. Ол не үшін қажет деп шын мәнінде мынау түйсікпен үйлесу үшін адам өзінің ішкі жан дүниесін сыртқы дүниемен үйлесімділікте ұстауымыз керек. Яғни ішіңізді босатыңыз дейді. Ішіңізді босату дегенді дұрыс түсіне алмадым көпке дейін. Ол не нәрсе, медитация десе дінімізге қайшы келіп қаламыз ба? Енді олар мұсылман емес бәріміз білесіздер. Дегенмен осы дүниені көбірек зерттеп, тереңірек ойлап қарасам, ол шын мәнінде дінге қайшы келмейді екен. Және қазақты осы бір қарапайым ішіңді босат деген дүниеге кішкене көңіл бөлу керек екеніне, өзім осы жағынан қазақ халқына кішкене болса да пайданы тигізсем екен деп үлес қосқым келді. Жалпы түйсік әлемін зерттеуге кез келген адам құқығы бар, кез келген адам өзінің түйсігін қосуға, кез келген адам өзінің ішін өзі босатуға, немесе сыртқы әлем мен ішкі әлеміңіз тең болмайынша сізде бір керемет үлкен жақсылықтар болмайды екен. Яғни ішкі әлем, сыртқы әлем деген не нәрсе? Ішкі әлем дегеніміз сіздің жалпы қазіргі жағдайыңыз, былай айтқанда көңіл күйіңіз деуге де болады. Тіпті қазір ішіңізден бірдемені уайымдап, немесе біреуді қызғанып, немесе біреуді тағы бір жаман нәрсені ойлап, негатив ойлар болатын болса, сыртқы әлемнің өзгеруі өте қиын болады. Ал енді шын мәнінде ішкі әлемді босатқан кезде, өзіңіздің ішкі әлеміңізге сүңгіген кезде ғана сыртқы әлемді өзгерте алады. Кез келген адам өзінің сыртқы әлемін толығымен өзгертуіне шамасы жетеді. Сіздерге түсінікті болды ма жалпы түйсігі жайында өздеріңіздің
ойларыңызбен қалай сәйкес келіп жатыр ма? Сіздер не дейсіздер? Түйсік жайлы білетін кісілер отыр, арамызда түйсікке шығуды үйренген кісілер бар. Сіздің сабақтарыңыз да бар, иә? Менің сабақтарыма қатысып жүрген шәкірттеріміз отыр, осы жерде бір білетін кісілер бар. Сондықтан мен ойлаймын кез келген кісі мына кітапты оқитын болса, өз түйсігіне өзі толыққанды шыға алады деген ойдамын. Біз қазір көбінесе ақпараттарды шетелдерден оқып ғалымдардың аудармаларын жасап, біз өзіміздің осы менталитетімізге сай етіп беріп жатырмыз. Ал сіздің кітабыңызда енді сол жайында. Ал жалпы енді қаншама ғасырлар бұрын біздің ата-бабаларымыз айтып кеткен ғой осы жайында. Біздің қазақ халқында не айтады екен біздің түйсік жайында? Жалпы қазақ халқы біз ұлттық жағынан қарайтын болсақ, біздің жалпы ең ұлт есебіндегі түйсікпен ең жақсы жұмыс істеген халық деп айтар едім. Себебі сонау атам заманнан келе жатқан мынау елде болып жатқан әртүрлі жағдайлар, әр ғасырдағы әртүрлі кезеңдерде болып жатқан қиыншылықтарда бізде абыз аталарымыз болды. Сол абыз аталарымыз жалпы жау қай жақтан келе жатыр, ол қандай аттылы ма, жаяу әскер ме, ол қанша әскер, жалпы қандай құрал сайманмен келе жатқандығына дейін олар біліп отырған ғой, түйсік арқылы. Тіпті соншалықты үлкен жетістіктерге жеткені, өздеріңізге белгілі мынау елімізді, жерімізді аман-есен алып қалуы, осыншалық кең байтақ жерді бізге толыққанды тапсыруы, бұның бәрі қазақ халқының түйсікпен дұрыс жұмыс істей алғандығында. Ал әйел ананың өзінде түйсік арқылы жұмыс жасайтын әйел аналар өте көп болған. Оны жалпылама тәуіп, көркел деп көп жағдайда өндірмеген кездер де болды. Жалпы өздеріңіз білесіздер, дін бойынша қазақ халқында негізінде мынау дінге ең соңынан кірген халық деп айтылады. 7-ші ғасырдың көлемінде дінге кіре бастады деуге болады. Дегенмен де бір керемет ерекшелікпен келді ғой. Мынау қазақтың өзінің бір ерекше қан тазалығы деген, жеті қан ұстану деген керемет тамаша дүниелеріміз бар. Басқа ұлтта кездеспейтін ерекше осындай дүниелер қазақтың именно түйсік бойынша жұмысының соншалықты жоғары деңгейде дамығанын көрсетеді. Өзіміз көп нені зерттедім, қазақтың түйсік бойынша зерделеген дүниесі көп. Негізінде енді ашылып жатыр деуге болады. Көп жағдайда мен айтып отырамын, бұл атты сабақтарымда, инстаграмда, басқа елге өзіміздің халқымыздың, ұлтымыздың керемет ерекшелігін насихаттай жүрсеңіздер, ол біздің мақтанышымыз деп ойлаймын. Біздің ұлттың ерекшелігі. Бүгінде біз ұмытып қалдық па сол нәрсені? Не себеп деп ойлайсыз жалпы? Түйсігімізді дұрыс пайдалана алмауымыз енді? Оған әрине біздің жалпы өмірде кездесіп жатқан қаншама ғасырлар бойғы деуге болады. Бізді жан-жақтан, қазақ халқын жан-жақтан қалай айтсам екен, басқа екі үлкен державаның әсіресе біздің халыққа деген, біздің ұлтымызға деген тигізген зиянды әсерлері өте көп болды. Соның әсерінен түйсік тұрсын тілін ұмытып бара жатқан жастарымыз бар өкінішке орай. Ана тілін мысалы ата мұра есебінде берілген, қаншалықты рухымызды көтеріп тәрбиелеген, қазақтың жалпы тәрбиесінің өзі қыз балаға деген құрметі, әйел анаға деген құрметі, ол өте жоғарғы деңгейде дамығандықтан жалпы көп жаңағы басқа ұлттарға еліктеу деген дүние бар, орыс халқы бар, мына жағымызда Қытай дегендей. Сол сияқты кішкене біраз арада білесіздер өздеріңіз тарихты қозғамай қояйық, арамызда тарихшылар отыр, ғалымдар отыр, сондықтан бүгін енді ол кісілердің алдында тарихты қозғамай қояйық дегенмен көп зардап шеккен халықтың біріміз. Сол себептен түйсікті дұрыс қолданылмай келді. Егер түйсігін қосса қазақ халқы ғылым бойынша да, жалпы кәсіп бойынша да кез келген бағытта өте жоғары деңгейде дамитынына сенемін. Әлі де болса, кеш болса да қолға алуға болады. Өзіңіз энергия тақырыбын сонымен қатар көтеріп жүрсіз, жалпы энергия жайында айтып кетсеңіз, осы энергиямызды көтеру арқылы жалпы жоғары жақпен, жоғары әлеммен қалай байланысамыз, жалпы оның қатысы қандай энергия деген дүниені? Энергия деген дүниені де көп адамдар қазіргі таңда былай айтады, бірақ көбінесе жаңағы шетелдік ғалымдардың аударып айтамыз, мысалы ол көңіл күй ма, ол ішкі состояние ма жалпы? Сол жайында айтып кетсеңіз. Энергия дегенді мен қазақи өзіміздің қарапайым тілмен күш қуат деп беріледі. Себебі көп адам айтады, бірдеңені жасау үшін маған уақыт жетпей жатыр дейді. Шын мәнінде уақыт емес, адамның күш қуаты жетпей жатыр қазіргі кезеңде.
уақыт бәріне бірдей. Ол миллионер ма, ол кәсіпкер ма, ол бәрінде 24 сағат. бәрінде бірдей 24 сағат бір нәрсені анық айту керек. Ол уақыт жетпейді емес, адамда күш қуат жетпейді, энергия жетпейді. Не ол энергия деген жалпы? Қандай нәрсе? Энергияны көтермейінше түйсікті қосу мүмкін емес. Оны да ашық айта кету керек. Энергияны көтеру деген қарапайым ғана бір-бірімізге жылы сөз айту, алғыс айту, мен жалпы нұр шашу деген техниканы жазып шықтым. Сол қарапайым ғана өзіміздің айналамыздағы адамдармен қарым-қатынас мәселесіндегі жылы сөз айту, дұға тілек жасау, басқа біреуге дұға тілек жасасаңыз, Аллах маған мынадай денсаулық бер, маған байлық бер деп жеке басыңызға сұрағаннан гөрі басқа бір қиналып жүрген кісілерге сұрау арқылы сіз өзіңізге соның барлығының еселеп қайтатындығын ескерсе екен. Осындай бір керемет жақсы ниетте жүрген адамның энергиясы өте жоғары. Себебі энергия деген әрине ол көңіл күймен де тікелей байланысты. Өзіңізге ұнайтын тіпті қарапайым киімнің өзі жаңа болу шарт емес, қарапайым өзіңізге ұнайтын стильмен жүрсеңіз, ол кезде де энергия көтереді. Біреу билеп энергия көтереді, біреу ән айтып энергия көтереді, біреу жай ғана дене шынықтыру арқылы энергиясын көтереді. Жалпы энергияны көтерген кезде түйсікті қосу өте жеңіл болады. Ал енді шетелдік ғалымдарға сүйенсек, әсіресе Джо Диспенза көп жағдайда аффирмация қылады. Аффирмация деген біздің тілімізде жақсы сөз, жылы сөз дейміз бе, дұға тілек, міне сол бір қарап отырсаңыз мен бірнеше кішкене ұйқастырып жазатын әдетім бар бала күнімнен. Соған сәйкес өзімше ұйқастырып, мен Аллахты сүйемін, Аллах менімен бірге деген сияқты осындай бір сөздерді қолданып айтса, әрине ол нәрсенің бәрі орындалатынына көзіміз жетеді, жалпы энергия бар. Мына жерде бір әдемі жолдарға көзім түсіп қалды. Стресс және депрессия, онымен күресу жолдары деп. Енді қазіргі заманда бір дерт деп айтсақ бола ма? Көбіміздің рухымыз әлсіреп кеткен бір қарапайым проблема болса, стресске түсіп кетеміз, депрессияға түсіп кетеміз. Жалпы осы жерде жаңағы түйсіктің пайдасы қандай жалпы? Осы жолдардан шығу үшін. Өте тамаша сұрақ, себебі қазіргі кезеңде адам бәрі стресс, депрессияда білесіздер. Өзінің стрессте, депрессияда жүргендігін де мен өзім де стресс, депрессияда болған кезім болды. Көп жағдайда қайғы түскен кезде адамдарда проблема көбейіп кеткен кезде стресс, депрессияға түсіп қалғанын байқамай жатады. Түйсікті қосқан кезде түйсік арқылы сіздердің стресс, депрессиядан оп-оңай шығып кететін мүмкіндіктер бар. Джо Диспензаның да, Джон Кеханың да бұл енді айтқан керемет дүниелері бар. Біз техникалар тұрғысында да білеміз бұл мәселені. Жалпы стресс, депрессия деген кез келген кісіге қазіргі кезде зиянды жағы өте сұмдық тиіп жатыр. Сондықтан да қазір түйсігін қосқан адамдар стресс, депрессиядан шығудың жолын өте тез үйрене алады деп ойлаймын. Себебі сіз түйсігіңізбен тілдескен кезде бір ақылшы досыңыз іске қосылғандай, сізге постоянно ақыл беріп, шын ниетімен, сізге түйсік ешқашан қарсы нәрсе айтпайды. Бір кереметі, тек қана сіздің ең жақын досыңыз сияқты сізге бір ең қажетті, ең пайдалы дүниелерді айтып отырады. Сондықтан да түйсікті қосу арқылы әрине әрқайсыңызда стресске, депрессияға түспейтін мүмкіндіктер болатынын көргіміз жетеді. Мына кітапта оны ғылыми тұрғыда да, тіпті басқа жағынан да қарапайым тілде де барынша жеткізуге тырыстыңдар. Өйткені зиянды жағы өте көп. Депрессия қазірде кәдімгідей суицидқа дейін апарып жатыр. Тіпті жастар арасында әсіресе біз енді энергия мектебінде суицидтан 200-ге жуық баланы алып қалған кезіміз болды. Ол қазіргі кезде шын мәнінде қауіпті қатерде болған жастар арасында. Сондықтан ешқашан депрессияға, стрессқа түспес үшін де түйсікті меңгерген. Мысалы, біз тағы да бір сұрағым, біз түнде ұйықтаймыз, ұйықтаған кезде адамның түпкі санасының барлығы демалады дейді. Ал таңертең ұйқыдан тұрған бойда адам өзін позитивті ойға қалай итермелесе болады, осы түйсік арқылы жалпы. Мен бүгін күн сәтті өтеді. Немесе жаңағыдай ой тынық болып, кез келген ситуацияға дайын болу үшін ба мысалға. Қалай осы кезде біз түйсігімізбен бірден байланысқа шығып кетсек болады? Жаңалық ішінде, Инстаграм ішінде ашпай тұрып, тыныштықта қалай байланыстық болады? Адамдарға пайдалы болсын деген ойды. Тамаша сұрақ, кез келген кісінің ойында жүретін сұрақ деп болады. Жалпы ғылыми тілде айтсақ, альфа состояние дейді. Альфа күйінен бета күйіне ауысу моменті дейді. Таңертеңгі ұйықтап тұратын момент, сосын ұйықтап бара жатырған уақытта біз әрине альфа состояние деген нәрсеге көп мән беруіміз керек екен. Альфа күйі деген ол қандай күй жалпы?
кез келген адам өзіңіз ойлаңыз, кішкене бір нәрсені уайымдап, бір нәрсені қайғырып, Алла көзі сақтасын дегенмен ойланып, бір ой мазаңызды алып тұрған кезде адам ешқашан ұйықтай алмайды, ұйқының өзі қашып кетеді. Ол деген сөз сіздің бета күйден шыға алмай жатқаныңыз. Ал альфа күй дегеніміз бұл енді толығымен кәдімгідей ұйықтаған кездегі бүкіл клеткаңыздың демалу барысы, былай айтқанда, міне сол кезде бізде түйсік керемет жақсы қосылады. Жалпы альфа күйінен бета күйге өтіп отырған момент, ояну, таңертеңгі ояну кезінде, міне сол кезде сізде түйсіктің өте жоғарғы деңгейде қосылатынына өздеріңіз де көздеріңіз жеткізе аласыздар. Мен айтар едім, көп жағдайда ұйықтап бара жатқанда кез келген бір сұрақты қойып жіберіңізші, сұрақ қойыңыз өзіңізге. Жалпы мен ертең мысалы қанша табыс таба аламын, кәсіпке қатысты айтсам. Мен күнделікті табыс табу мүмкіндігі бар ғой қайда. Мысалы қанша табыс табу мүмкін деген сияқты сұрақты қойып ұйықтап кеттіңіз дейік, бета күйден альфа күйге өттіңіз дейік. Таңертең тұрып жатқан кезде осы сұрақты тағы да бір рет, ешқандай инстаграмға қарамай-ақ, оқымай-ақ, жай ғана кеше қойған сұрақты бүгін тағы да бір рет қойсаңыз, сұрақтың жауабы бірінші келген жауап, мынау түйсіктен келетін жауап. Ол логиканың жауабынан бір жарым секундқа ерте келеді. Сол бірінші келген жауапты ұстап қалған кісі түйсіктің жауабын толыққанды ала алады. Мен тіпті қарапайым ғана күнделікті неше адаммен кездесетінін медене сұрап аламын. Мен білем бүгін неше адаммен кездесетінімді нақты біле аламын. Келетін, келмейтін ол адам жаңағыдай отказ беретінін сезесіз ба сіз жалпы түйсікпен? Ол адамның энергиясын алыстан сезіп тұра аласыз ба? Иә, энергиялық деңгейде сезе аламын. Энергиялық деңгейде сезуге болады. Энергия практиктерінің көбісі сезе алады. Бірақ сұрақты қойған кезде нақты қойған жақсы да. Мысалы мен неше адаммен кездесе аламын десем, маған жағы 12 адаммен кездесесіз дей ма? Деген сөз дұрыс айтылмады. 12 деген цифрды көрем ба, мен неше түрлі, 10 түрлі әдісі бар. Мысалы 11 әдіс жалпы. Енді түйсіктен келетін белгіні сезу, бұл біреуге ішкі дауыс арқылы, ішкі 12 деген сан келеді мысалы. Немесе просто жай ғана бір бейне көрінеді 12 деген цифрны. Немесе тағы басқа себептері бар. Әйтеуір сезуге болады. Сезем деген кісі сезе алады. Ал егер сіз әрине ол не себепті келмейді деген сұрақ қойсаңыз, ол уже басқа деңгейді көрсетеді. Оған кішкене сұрақтың нақты қойылуына байланысты. Қандай сұрақ қоя алдыңыз, мен сол сұраққа нақты жауап келді. Бас кезінде мен айтамын, осындай қысқа сұрақтарды қойсаңыз екен деп. Қысқа сұрақпен кез келген кісі оның жауабын толық ала алады. Қиын емес, ол 2 күн 3 күнде үйренетін. Әсіресе мынау кітапта жаттығу тұрғысында берілді. Бәрі поэтапно, прямо кішкентай қадамдардан бастап ең қалай айтсам екен, тіпті түйсіктен жайлы білде білмейтін адамдарға арналып жатыр. Қарапайым кезде. Барынша қарапайым. Сіз жаңа күшті өзіне сұрақ қоямын деп айтып қалдыңыз, тағы да түйсікке байланысты жайында бір-екі техникасын тоже бөлісе кетсеңіз, аудиториямен кісілерге пайдалы болсын. Кез келген кісі өзінің түйсікпен шын мәнінде байланысқысы келетінін өзі ниетінен бастау керек. Алдымен байланысу не үшін қажет сізге? Ниетіңіз қандай? Байланысудағы мақсат қандай? Түйсікті қосуда біреу денсаулығын емдегісі келеді, біреу стресстен шыққысы келеді, біреу үлкен табыс тапқысы келеді, біреу жігітпен танысқысы келеді, күйеуге шыққысы келеді деген сияқты қарапайым ғана дүниелер. Енді осы қарапайым нәрсені қалай іске асыруға болады? Енді бұның бәрі кітапта жасап ежіктеп түсіндірілді, дегенмен де қысқаша айтқанда, мысалы менде консультацияға келген кісілердің арасында болды. Өте үлкен қарыздан құтылу деген үлкен 25 миллионға жуық қарыздан құтылған бір кісі болды. Мен сол кісілердің қарапайым ғана өзінің ниетінен бастап, өзінің негізгі ниетіне қатысты болды. Ол енді әрине әркімнің өзінің ең негізгі мәселе түйсік мәселесі дегенде әсіресе мен жиі айтатын мен осы ниетке мән беріңіздерші деп жатамыз. Неге? Себебі өздеріңіз білесіздер, қазіргі кезде өзі 24-ші жылда карма жыл деп атайды. Оның үстіне қазір неше түрлі адамдар бар. Енді бұл жерде бір нақты айтатын не, жалпы өзіңіздің ниетіңіздің дұрыс бұрыстығына да жай ғана сұрақ арқылы бақылап отырсаңыз да болады. Жалпы мына түйсікті зерттеу барысында сұрақ беру арқылы өздеріңіздің түйсіктеріңізді өздеріңізді анықталасыздар. Толығымен сол нәрсені айтқым келеді барынша, себебі мына жерде жай мидың суреті тұрған жоқ. Бұл миды қолданба деген сөз емес. Немесе миға көбірек жаңағыдай
логика арқылы подход жасап деген дүние емес, просто сұрақ қою керек. Жай ғана сұрақ қою арқылы сіз оның жауабын жүрегіңіз арқылы сезіп отырасыз. Толыққанды сезуге болады деуге болады жалпы. Енді кез келген кісі шын мәнінде қарыз бар кісілер болатын болса, әсіресе мен қарыз, кредиттен құтылу жолдарын ұзақ зерттедік, оған сәйкес сабақтарды жиі өткіздім. Сонда өте көп кісілер қарыздарынан құтылып жатты. Шын мәнінде осы үйлесімділікті дұрыс түсінсеңіздер екен. Түсті қолдану деген осы екі дүниенің үйлесімінен туындайтын нәрсе екенін ескерсеңіздер екен. Ең бастысы осы. Қалғаны бәрі жеңіл. Негізі Ембегүл ханым өте қарапайым түрде түсіндіріп берді. Айтады ғой, барлық әлем ол адамның ішінде деп, барлық сұрақтың ішін Алла Тағала адам ішіне салып қойған деп айтады. Әрбір клеткаңызда. Иә, әрбір клеткаңызда. Енді сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Жалпы енді өздеріңіздің бастарыңыздағы бір жағдайларға байланысты түйсікке қатысты сұрақтарыңыз болса, қазір Ембегүл ханымға қойып алсаңыздар болады, осы жерде жауап алу үшін. Енді бар кітапты оқып отырсыздар, көріп отырсыздар, енді алдағы уақытта танысып жатарсыздар. Ендеше сөз кезегінде онда сізді шығарып салайын. Бүгінгі жиынға біздің апайымызды құттықтап келіп отырған бірнеше ғалымдар бар, достары бар, әріптестері бар. Ендеше ортамызға тарих ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессоры Факия Шамшиденова апайымызды қошеметпен ортаға шақырайық. Қош келдіңіз. Бұрыннан бері әріптесісіз, жалпы өзіңіздің пікіріңізді де жазған боласыз. Соған қатысты осы көрермендермен бөлісе кетсеңіз ойыңыздар. Ембегүл Көшерівна ғылыми өніміңіз құтты болсын дейміз. Ол кез келген кітап, кез келген өнім оңайлықпен жазылмайды. Ол жылдар бойғы тірнектеп жинаған білімнің жемісі болады, тәжірибенің жемісі. Сондықтан мына кітап өте бір қазақ қауымына керекті, өте бір жақсы өнім деп есептеймін. Енді ол әрине жүрегінің сәулесі бар адам түсінеді, соған талпынған кісі. Енді маған осы кітапты қолға алғаннан, мына жаңа өзі де айтып отыр ғой, сыртындағы суреті ұнады. Мынау жүрек, жаңағы ми, абайша айтқанда жүрек пен ақыл, адамның 12 мүшесінің ең бір асылы ол жүрек. Қазақ айтады ғой, жүрегін сезіп тұр деп. Сонда сол жүрек пен түйсіктің байланысы. Одан кейін қазақта ұрысқан кезде түйсіксіз деген сөзді қолданған. Мысалы, біздің әжелеріміз түйсіксіз деп бала кезімізде ұрысатын. Мысалы, бұл жаңа біз жалпы өзі көбінесе Европаны мысалға аламыз ғой, өйткені европалықтар оны теорияға салып, кәдімгі ғылымды жасады, сондықтан содан үйренеміз. Ембегүл Көшерівнада сол жаңа Джо Диспенза соларды оқығаны, қолданғаны, қазақтың болмысына лайықты қолданғаны сол жағы ұнайды. Одан кейін біз әйтеуір абайға жүгінеміз ғой, онсыз болмайды. Себебі ұлы далада теория болмағанмен сондай бір даналық болды. Сол даланың академиктері соны жинақтап, қорытындылап жазды. Абайдың өзі де жүрек пен ақылды айтқан кезде ақылдың суықтығын айтқан. Оны не жылытады? Жүрек жылытады. Ал жүрек жылытады деген мәселеге абайдың өзі де ол бірден жауап таппаған. Сол жылытатын жүректің жауабын ол сол өлеңін жазғаннан кейін 4 жылдан кейін тапқан, мысал үшін. Сондықтан да жаңағы мұз басқан ақылды жүрекпен жылыту осы байланыс. Мысалы, осы кітаптағы мына суретті осылай салғаны бұл автордың сондай бір ұтқырлығы деп есептеймін. Одан кейін жаңағы қаншама жаңа тәжірибелік нәрсені беруі
одан жалпы жаңа айтып жатырсыз ғой, тәжірибемен бөлісу деген. Мысалды келтіруі, түйсіктің жаңағы сатыларын айтуы бұл өте жоғары дәрежеде жазылған. Одан кейін жаңағы ең маңызды бұл сол жүректің асылын халыққа беру, ол кез келген адамның қолынан келмейді екен. Міне осы жерде Ендігүл Көшерұлына халыққа беруді мақсат тұтқаны білініп тұр. Қалың қазақтың жаңағы санасын, түйсігін ояту, сол Абайда зарлап өткен ғой, мысалы үшін. Біз әрқайсымызда сөйтіп жаңағы қазақ байысе екен дейміз, қазақтың жаңағы санасы өссе деген дейміз. Міне осы екі шарттың тоғысуы, бұл шын мәнісіне келгенде өте қиын. Оны тоғыстыру, жүрек пен ақылды, түйсікті, оған адам бірден жетпейді. Бұл кітапты оқи салысымен де жетпейді. Оны сызып тұрып оқу керек, істеу керек деген сияқты. Ал Абайда осы кемеңгерлік Абайдың өз басында болды. Себебі ол қалың қазақтың сол күйін көріп отыр дейміз. Одан кейін жаңағы жүректің көзі ашылса дейді, кеудесінде шын мәнісінде сәулесі бар адамға да бұны түсінеді. Себебі бұл жерде тағы да Абайға жүгінсек, жүрекке сәуле қонса, адамның кеудесінің хикмет екендігін Абай осылай жаңағы жырлайды. Міне дүниенің көрінбейтін бір тылсым дүниесін, хикметін Абайдың өзі де соны іздеген. Жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, жауап береді деген сияқты. Бұл шын мәнісінде қазақ даласында жаңағы көріпкелдер, жаңағы шапқыншылық, жаугершілік замандардың өзінде сол жауапты іздеген. Енді көп мәселеде кейбіреу әлгі құмалақты шашып етті деп, әсіресе жоңғар шапқыншылығы кезінде ашты деп сондай етеді. Бұл солай болған күннің өзінде жаңағы түйсіктен бір жауапты іздегені біздің халықтың болмысында болған. Осыны айтады екенбіз. Осы жағынан алған кезде Абайдың жаңағы осындай несі практикалық даналығы, практикалық жүрде жүзеге асыруды көздеген осы автор деп есептеймін. Міне осындай жаңағы жүрек ақыл, мұзды ақылды еріту, жүректі тыңдап. Егер ақыл ол суық болып қала берсе, жүрекке жаңағы бағынбаса жылулығы, онда адам қатыгез болады. Мысалы, біз тарихта жаңағы Гитлердің неге қатыгездік болғанын, неге идеологиясы дегенмен де оның мықты болды, неге сол түйсікті олар бағындыра білгені, ойды бағындыра білу, түйсікті бағындыру, бұл өте қиын нәрсе. Міне осы жағынан алғанда сіздің кітабыңыз жаңағы мамандарға және сонымен өзі айналысқысы келген көпшілік қауымға өте пайдалы деп есептеймін. Осымен жаңағы тоқтап қалмаңыз, қаламыңыз мұқалмасын. Енді Американы асып жұмыс істеп жатырсыз. Сондықтан ол енді өте өркениетті, жоғары елден біз әр уақытта үйренеміз, ізден істеміз деген сияқты ұстанымдасыз, оны біз білеміз. Сізге шығармашылық табыс тілеймін. Келесі сөз кезегі. Психолог, танымал, өздеріңіз білесіздер, телеарналарда осы уақытқа дейін қаншама тәлім тәрбие берген Бақтасар Ана ханымға сөз бересіз. Енді мына кітапты оқып шықтым. Енді аз уақыт болды, бірақ аз уақыт болса да әрі де толықтырып оқимын деген ойдамын. Бірақ енді біздер психология саласында 90-шы жылдан бастап келе жатырмыз. Қазақстанда алғаш рет ашылды, психология қазақша сөйлетеміз, қазақша ғылымын дамытамыз деп келе жатырмыз. Мен сол жердегі, мен енді біраз түсінгенім бойынша, бізде түйсік деген, мысалы бізде былай болды. Түйсік дегеніміз, енді сіздерге қарапайым тілмен алған уақытта, түйсік дегеніміз, мысалы мен түйсіктің қатты екен, ақ екенін көру арқылы, ағаштан жасалған болмаса темірден жасалған, мына жерде қолымды таппас, ой ыстық екен деп мен әрі тартып аламын. Міне түйсік деген бізде жаңағы ғылыми тұрғыдан алғанда сезім осылай.
яғни физиологиялық ерекшелігі басқадай деген сияқты. Ал енді және ана тарих ғылымының кандидаты мен әріптесім айтып жатыр, қазақтар баяғыда түйсіксіз деп ұрысқанбыз, түйсіксіз, яғни сонда мына шизофрения деп айтып жатырмыз, маникальный депрессивный психоз деп айтып жатырмыз, психикалық ауытқуға ұшыраған адамдарда түйсік болмайды екен. Яғни жаңағы мына ыстық екен, суық екен, өкпен қазір өлтіресем, қазір агрессияға түсіп солай болып кетеді екен аяқ астынан. Сонда оның түйсігі жоқ деген сөз. Яғни біздің қазақтар ол заманнан бастап білген де оны да. Ал енді мен мына кітапты оқып шыққан уақытта мен үлкен бір философиялық бұл кісінің үлкен білімі бар екенін байқадым. Сонымен қатар психологиядан практикалық жағынан өте көп жаңа шетелдерден алып келген, осы Қазақстанда біздің психоанализ бағытында да өте көп білім алғанын қарап, мынаның бір үлкен философиялық мән-мағынасы жатқанын көрдім. Және мен айттым, біздің психологияда түйсік дегенде тек бір бағытта қарастырады, көру түйсігі, есту түйсігі, жаңағы дәм сезу түйсігі деген сияқты. Ал мына жерде түйсіктің ішіне, түйсік әлемінің ішіне бұл жерге психика да кіреді, бұл жерге танымдық процесс те кіреді, бұл жерге психологияның жаңағы эмоциясын басқару деп жатамыз. Қазіргі уақытта жаңағы стрессқа түсіп кетеді, депрессияға түсіп кетеді. Біз өзіміздің жаңағы 70% ауруларымыздың барлық стресстен болады екен. Қазір біздің қаншама ақша тапсақ та, біз өзімізді дұрыс стрессімізді бағалап, өзіміздің ақшамызды, жаңағы қаржылығымызды дұрыс сауатты болып, біреуге дұрыс көңіл күймен қарай білсек, бізге байлық деген сол деп есептелген. Яғни сол дүниеде қарастырылған бұл жерде. Сонымен қатар қазіргі уақытта сыни тұрғыдан ойлау деген бар. Оқудың көп оқи берудің ешқандай да жаңағы пайдасы жоқ, егер сіз оны өз тіліңізбен сыни тұрғыдан жеткізе алмасаңыз, анализ жасамасаңыз, синтез жасамасаңыз деген сияқты. Ол дүниеде бұның ішіне кірген. Яғни стрессті қалай басқарамын, депрессияны қалай жұмыс жасарамын, өзімнің эмоциямды қалай басқарамын, өзімнің конфликтлік ситуациялар, біреуге айқайлап жатқанда мен айқайлаймын ба, жоқ әлде сабыр сақтап оған дұрыс жауап беремін ба. Одан кейін тағы да бұл жерде не қарастырған, уақытты дұрыс үнемдеймін ба, қаржыны дұрыс үнемдеймін ба, жаңағы қарсыласым сөйлесіп жатқан адамнан ішкі жан дүниесінен тек ақы нәрселерді ғана көре білемін ба, қарым-қатынасты қалай мен оңтайлы жасаймын, лидерлікті қалай жасаймын, өзімнің ойымды қалай басқарамын деген сияқты дүниелердің барлығы бір кітаптың жалғыз ғана түйсік деген сөздің ішіне енгізілген екен. Сондықтан да бұл жерде мен ойлаймын, енді бұл кітап жаңағы философиялық тұрғыдан алып қараған кезде жалғыз түйсік деп біз бір-ақ нәрсені қарастырмаған, бүкіл психологияны осы әлемнің ішіне, түйсік әлемінің ішіне енгізуге тырысқан автор. Енді бұл жерде тек қана жаңа қазіргі уақытта біз көп кітапханаларға барсақ, кітаптар жастар оқымайды, жастар кітап оқымайды дейміз. Неге оқымайды жастар? Себебі көп тіл түсініксіз, жастардың тілінде жазылмаған. Бірақ бұл кітапта тілі оңай, қабылдауға оңай, артында өзінің инсайттары бар, өзінің ой пікірлерін жазып кетесің. Сондықтан да әрбір дүние ұзақ емес, жаңа қысқа берілген. Сондықтан бұл дүниедегі бұл жазылған кітапта қазіргі жастарға өзінің психологиялық жағынан дұрыс қабылдаймын, дұрыс дайындаймын, өзінің психологиямды жөндеймін деген жастарға. Екіншіден, ғылымның түйсік саласындағы ғылымның психологияның дамуына. Үшіншіден, практикалық психологиямен айналысып жатқан үлкен біздің тәрбиелеп жатқан психологтарымыз бар, оларға практикалық үлкен құнды материал болады деген мен ойдамын. Сондықтан бұл кітап бүгін алып, бүгін жазыла салмаған, тіпті бір жылда жазылмаған. Бұл кісінің ұзақ жылғы еңбектерінің арқасында өзінің енді былайша айтқан уақытта мынау адамға ой, сана, анализдің барлығы жылдап жиналады. Жаңағы бұл кісі тіпті бұның ішіне интуицияны да кіргізген. Интуиция дегенді мен былай ойлаймын. Интуиция дегеніміз адамның өте көп білім алуымен жаңағы практикалық екеуінің арасындағы байланыс, бір сезім, шестое чувство деп жаңа айтып жатыр, басқадай деп жатыр. Сондықтан да бұл жерге интуицияны да кіргізген. Сондықтан көп оқыған адамда интуиция сильнее болады, энергиясы сильнее болады, сосын активтілігі жоғары болады. Сондықтан бұл кісі орта жасқа келіп, дамып, бұл кітап пісіп жетілген, өзінің жаңағы нағыз илеуін қайнау көрген, сөйтіп барып 12 жылдық практикалық еңбегінің арқасында жарық көрген кітап деп мен ойлаймын. Сондықтан бұл кітап енді бізге өзім жаңа университетте психологтарды дайындаймыз жылдар бойы, сол университеттің студенттеріне де үлкен бір жақсы көмекші құрал болады деп ойлаймын. Бұл кісімен де ары қарай да творчествалық табыстар боламыз.
бұл кісінің практикасын ғылыммен байланыстыруға тырысамыз, психологияны қазақша сөйлетіп, әрі қарай әлемдік деңгейге танытуға, өзіндік үлесімізді қосуға, бірге жұмыс жасауға жасамыз деп ойлаймын. Сондықтан енді тағы да мен қарап отырсам, бұл кісінің енді мен танысқаным біздің балаларымыз досы. Бала деген өздеріңіз білесіздер, бауыр етіміз, баламыздың таңдауы, бұл кісінің баласының, сүйікті баласының таңдауы болған екен. Сондықтан біздің балаларымыз таныстырды. Біз енді ешқайда бір не алған жоқ, осы балаларымыз арқылы танысып отырмыз. Сондықтан бұл кісінің жолдасы, бұл кісінің отбасы, бұл кісінің ұстанып отырған ұстанымы жайлы мен ақырында өзімнің баламнан да кейде естіп қаламын. Мен баламнан көп әңгіме айта бермеймін. Сондықтан да бұл кісінің психоанализға барғаны, психоанализді Қазақстанда ең бірінші бастаған Анна Мергенбаевна, сол кісінің мен де шәкіртімін. Бұл кісіден сол 2008-ден бастап сол кісінің білімін алған, шәкірті болған адамдардың, психологтардың бірі болып есептеледі. Сондықтан психология саласы қазіргі уақытта өте бір сұранысқа ие біздің қоғамда, өте бір керек нәрселердің бірі. Сондықтан осы жолда түйсік әлемін жазып, бұл кісі бізге Қазақстанға, осы жастарымызға осындай үлкен бір еңбек сыйлағанына, бұл кісіге үлкен табыс тілеймін творчестволық. Жаңа еңбегін қарап отырсақ, өте көп еңбектері бар. Жоғарғы оқу орнында да үлкен еңбек сіңірген, талай методикалық құралдар жазған, талай информатика, физика, математика, философия саласында, тіпті бұл кісі бір ғана ғылымның ғана жетегінде емес, бірнеше ғылымдарды философиялық бағытта байланыстыруға тырысқан. Сондықтан да үлкен жылғы еңбегінің жемісі деп ойлаймын. Бұл бізге әлі де қолданысқа ие болады, әлі де бұл үлкен таралыммен шығарады деген ойдамын. Материалдық жағынан да, рухани жағынан да жастарға, қоғамға үлкен көмекші құрал болып есептелген. Енді қазір егер бір 20-25 жастағы жастар кітап жазса, онда бір ойлайтын едім, бір шикі жағы бар ма? Тәжірибесі аздау ғой деген сияқты. Бұл кісінің тәжірибесі жоғары, орта жасқа келіп, анализін жасай біліп, өмірде көрген түйгендерін ғылыммен, практикамен, психологияны байланыстыра отырып, осы кітапты жарыққа шығарды деп ойлаймын. Оның үстіне 57-ден астам, мен қазір енді есімде жоқ, 57-ден астам ғылыми еңбектері бар екен, бірнеше еңбектері. Сондықтан да бұл кісінің жақын арада үлкен орта жастық юбилейі болды. Сондықтан мен бұл кісіге үлкен денсаулық тілеймін, табыс тілеймін. Өз энергиямен айналысып, кванттық психологиямен айналысып, қазіргі жастардың инстаграммен, әлеуметтік желіде де өте белсенді, шетелге де бар, ол жақта да психологияны дамытып жатқан, енді бұндай жасқа келіп, осындай энергиямен әрі қарай жұмыс жасаса, бұл кісі әлі де талай белестерді бағындырады деген ойдамын. Сондықтан сізге денсаулық, табыс, осындай позитивіңізден айырылмаңыз, балаларыңыз аман болсын, немере шөберелеріңіздің қызығы көрсін. Енді сізді қолдап отырған отбасы деп ойлаймын. Сіздің жолдасы жақсы, отбасы жақсы адамдар, ол энергия да көп болады, оған мүмкіндік те көп болады. Сондықтан да сіздің творчестволық жаңағы шыңыңыз одан арман биіктеп, әлемнің мұхиттың ар жағына барып, Қазақстанмен де жаңағы қарым-қатынаста болып, бұндай кітаптарыңызды әрі қарай көбейе берсін деген. Сізге үлкен сәттілік. Басқа тілдерге аударылсын. Ханым, сіз кетіп бара жатып, өзіңіз практик психологсыз, жалпы өміріңізде сіз осылай түйсікпен қалай байланысасыз? Маған да қызық болып тұр, сол сұрақ көрінбей. Түйсікпен біз күнде байланысамыз. Бұл кісі жаңа психика деп, әлем бір жерге кіргізді деп тұр ғой. Бұл кісі бейсананы да түйсікке кіргізген. Бізде рациональный я, бессознательный я бар, бессознательный яны біз білмейміз. Ол жаңа біз айтып, мен балам неге ондай болып шықты? Яғни баламның ондай болып шығуы мен кішкентай кезінде ол менен күнделікті жүріс-тұрысынан, поведениемнен копировать етті. Ал енді мен баламнан неге ақ көйлек кимедім, не көк көйлек кимедім деп күніге мазасын ала берсем, яғни ол проблема менде жатыр. Яғни мен өзіммен жұмыс жасауым керек. Баламның мазасын ала берем, ақ көйлек ки, ақ футболка ки, көк футболка ки. Сондықтан да түйсікпен біз күнде жұмыс жасаймыз. Яғни кейбір психологтар мысалынан алып, түйсік па, это ощущение деп ары қарай сыдырып қою мүмкін. Бірақ бұны оқығанда барып түсінеді. Яғни түйсік деген бұл жерде бейсанада кіріп тұр, бұл жерде таңдық процесте кіріп тұр, бұл жерде практикалық психологияда кіріп тұр, бұл жерде управление эмоцияда кіріп тұр, бұл жерде мотивацияда кіріп тұр, бұл жерде енді барлығы энергияда бәрі кіріп тұр
деп ойлаймын. Сондықтан да түйсік дегеніміз, яғни бейсаналық тұрғыдан біз күніге кездесеміз, күніге онымен бірге жүреміз. Жалпы практикалық психология біз енді поведенческая наука деп жатамыз. Мінез құлықты ғылым, мінез құлығымызда мен қалай отырамын, сіздер қалай отырасыздар, осылай отырасыздар, қандай позада отырасыздар, барлығын біз біліп отырамыз. Яғни айдан ой апай сіз қайдан біліп қойдыңыз деп студенттер менен сұрап жатады, көріп келсіз ба деп. Яғни оны қайдан біз көреміз? Сіздердің отырғандарыңыздан, сөйлеген сөздеріңізден, әрбір айтқан іс-әрекеттеріңізден біз байқап біліп отырамыз. Оның өзі үлкен бір ғылым, оның өзі бір ақпараттар береді. Былай отырсақ та, яркий киім кисек те, мысалы мына кісі өте яркий жақсы киініп келген, бұл кісінің жаңағы берген қошемесі жоғары, бұл кісінің позитиві жоғары, бұл кісіде маған қараңдаршы барлықтар, мен қандаймын деген ой үлкен басым болып тұр деген сөз. Сондықтан да осындай сол жақсы. Сондықтан да қазіргі уақытта орта жасқа келіп, мені қараңдар, мен кіммін, мен мына жақта қалып қойдым, маған внимание жасаңдар дегеннің өзі үлкен жетістік қазақ әйелдеріне. Сондықтан бұл кісінің үлкен еңбегі деп ойлаймын. Сондықтан жаңағы түйсікпен күніге кетіп, психология бар болса, адам бар болса, өмір бар болса, ол түйсікпен күніге кездесеміз. Яғни просто психологтардан түсіну керек деп мен ойлаймын. Ол түйсік десе ойбай ощущение, это познавательный процесс деп қана қоюы мүмкін. Но это не ощущение, это получается жаңағы бүкіл психологияны, психиканы, ішкі әлемді, сыртқы әлеммен, физиологиямен, философиямен байланыстыра білу деп мен сондай шешім қабылдап, бұл да жаңалық деп ойлаймын. Мен үшін ғылым ретінде жаңалық деп ойлаймын. Қандай ақпараттар бердіңіз? Жақсы. Арнайы сұрақтар бар ма? Сұрақтарыңыз бар ма? Сізде сұрақ бар ма? Сізге позитив болды ма деп ойлаймын. Иә. Сұрақтарыңыз болса қойып алсаңыздар болады. Жақсы. Айдағандарыңыз бар ма? Біздің ортамызға соңынан келіп қосылған қонақ. Игілік журналының авторы деп айтсақ болады. Меруерт ханым, бүкіл Қазақстанға танымал тележүргізуші ханым. Рахмет. Сізді қошеметтеп отырған. Мен жай мына ендігі ханымның сіңлісі деп айтсаңыздар да соның өзі жетті. Енді бұл кісіні әлеуметтік желіден күнге көріп отырсыздар. Миллиондаған подписчигі бар, бірнеше кітаптың авторы. Және игілік журналында да біз бұл кісіні таңдап, талғап, сізді халық біле берсін, біз арқылы да танысын, біз арқылы да біле берсін деп тарих болып қалсын. Мына журналдың бетінде ішінде қалған ол тарих, мәңгі тарих, Қазақстан тарихында қалады. Мінекей Ендігүл ханым туралы, ол кісінің отбасылық сыры туралы аздап сыр шертіп, әдемі осындай естелік. Авторы болған тамаша Дина Тазабек қыз деген біздің сіңліміз. Мен өзім шамаладым да, Ендігүл ханым, сізге бір 5 дана әкелсем де болар еді, бірақ ойладым енді он шақты бір қонағы бар шығар, әр қонағына бір-біреуден осы сый етіп беріп жіберсін деп артығынан алып келдім. Сонымен бірге Игілік журналының 20 жылдық тарихы бар. Мен енді осы журналдың құрылтайшысының бас редакторымын. Осы журнал арқылы танылған, жазылымшы болған, жаңашыл, жанкүйер болған авторларымызға, кейіпкерлерімізге берілетін құрмет естілген марапатымыз бар. Ол марапат енді кітабымен бірге Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде күзде беретін едік. Бірақ та мына жерде біздің өңірлерден келген достарым болады деген соң өзім жексенбі болса да арнайы келіп, келгеніңізге таққалы тұрмын, келе қойыңыз. Қошеметтеріңіз. Қошеметтеріңіз. Еліміз үшін, халқымыз үшін аянбай еңбек жасай беріңіз. Мынау куәлігі. Куәлігі құрмет қағазы. Бұл марапат мемлекеттік марапат болмаса да, республикалық баспа болған соң, республикалық баспа қоғам, ел, халық үшін тарих жасайтын баспаның марапаты. Сол үшін қоғам сізді басылым арқылы мойындап жатыр деп қабылдаңыз. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Апайда бір сұрағым бар. Жалпы сіз енді халықтың ортасында жүрсіз, қошеметтеп жүрсіз, енді бүгінгі тақырып тесік болғаннан кейін сіз осындай
еңбек етіп жүрген, жарыққа шығатын, жұлдызы жанатын адамдар сіз өзіңіз қалай танисыз жалпы түйсігіңіз арқылы? Менде мынандай да, менде жаман адам жоқ мен үшін. Білемін ғой. Елдің бәріне сәуле шашып жүремін. Махаббат қой, менде негатив жоқ та. Жаман адамның өзіне бүйтіп кетіп бір жақсы нәрсе тауып аламын да. Өйткені мен әженің қызымын ғой. Әжем мені, сен анау шешемді бір нәрсе деп айтады, мен олар айтпай ақ қояйын. Келін болғасын ұнатпайды ғой енді оңтүстікте. Соның тапқаны болмаса баққан менікі. Ертең барған жерінде, өскен кезде кім тәрбиеледі дегенде ақтамақ тәрбиеледі. Ақтамақтың тәрбиесін көрген ақтамақтың қызы деп айтады деп, сол өзі стержен болған ғой. Сол әженің қызы болған соң менде барлығына ғой. Бестікке деген не ғой? Безупречный болу керек та. Өйткені ар жағындағы жаман сөз, сын менің әжеме келмеу керек. Әженің қызы деген академияны қызыл дипломға бітіріп, журналистика оқуға келген қызмын ғой. Қазір енді үлкен Айман атаның 30 жыл болды келінімін, Аллаға шүкір. Мен де бір әулетті Аллаханы ұстап отырған келінмін, қазақтан қызымын. Жаңағы Бақыт ханым психолог қой, мықты бұл кісі, сарапшы, біздің коллегамыз, телевидениеде бірге отыратын. Мына кісіге баға беріп жатыр ғой, қызыл киіп не деп. Мына кісіге бар ғой, біз шапалақ ұруымыз керек, марапат беруіміз керек. Өйткені мына кісі еңбек қой. Жексенбі күні бала-шағадан, отбасынан уақытты бөліп, мына жерге келіп, кітапты сатып алып, әдемі көйлегін кию үшін оны ерте тұрып, бетін сәндеп, ананы әрлеп, киім киіп, барлығы еңбек. Жалпы әдемі болып жүретін әйелдердің барлығы негізі еңбеккер әйелдер ғой. Мен өзім жақсы көремін. Жарқылдап жүретін, әдемі киінетін, сәнқой әйелдер бар ғой. Бұрын басқаша айтатын еді ғой. Негізі біз оларды еңбеккер, сондай бір талғамы биік, мықты әйел деп бағалауымыз керек. Түйсік дегеннің барлығы мына жерде біздің өмірімізде ғой. Барлық нәрсе түйсікте. Енді бір ханымның бір-ақ ауыз сөзі мені сонау Алматы облысынан осы жерге әкелді. Көрдіңіз ба? Сонда менің түйсігімнің дұрыс жұмыс жасайтыны ғой. Ендігүл апай, өзіңіз де бағалайсыз. Ал жақсы, аман болыңыз. Бәрімізге мол махаббат. Керемет енді дискуссия, әңгіме, құттықтаулар, үлкен позитивті ортада отырмыз деп ойлаймын. Жалпы енді апайымыз құттықтап келіп отырған. Бүгін тағы да біраз әріптестер бар екен. Білім саласының маманы, 20 жылдық тәжірибелі маман және де кәсіпкер Латифа ханымды ортаға шақырамын. Сізде енді осы психология саласынан, өзін-өзі тану, даму саласынан алыс емессіз жалпы. Кітап жайында өзіңіздің ой пікіріңізді айта кетсеңіз, апай жайында. Енді кәсіпкер деп жоғарылап кеткен сияқты. Өйткені мектепте жұмыс істедім, білім меңгерушісі болдым. Содан кейін пенсияға кеткеннен кейін біраз ой толғандырды. 90 жылдардың басында шыққан сетевойда әртүрлі компаниялар, олардың бәрінен көңілім қалған болады. Содан екінші рет қайтып келу былтыр болды, басталды. Сондағы мені мазалаған ой, неге менің осы істеген істелім, бастамаларым неге сәтсіз болды деген сұраққа жауап іздедім. Өзімді зерделей бастадым. Мен кіммін? Содан кейін бір адаммен реніш бірдеңе болса, неге олай болды деп, сол жай кішкентай нәрселерден бастап осылай келдім. Енді мынау қазіргі кездегі ақпараттың көп пайдасы бар әрине. Кейде балаларға ренжиміз ғой, бірақ балаларға біз направление көрсетуіміз керек. Нені таңдайсың, нені қалайсың деген сияқты. Содан қарап жүріп, осы подсознание жаңағы Джон Кеха, Брайан Кеханың біраз әңгімелерін оқыдық. Содан кейін кезінде Медвалли сообществосына қатысып, біраз сабақтарына қатысында өзімді іздей бастадым. Сондағы ойым өзімді табу. Енді былай сондай бір керемет
менің миссия не деген сияқты сұрақ қойған жоқпын. Мен қалай да бір жетістіктерге, қалай да менің өзімнің көңілімді тыныштандыратын жағдайға жауап іздедім. Соның арқасында Инстаграмнан объявление ма, тақырып Ендігүл ханымменен таныстым. Енді барлық сол жаңағы белгілі адамдардан сабақ алған, тәрбие алған, сонымен осылай жұмыс жасап жүр екен, мен білім алу үшін келдім. Ендігі шынын айтсақ, мектепті 10 жылдық қазақша бітірдім, бірақ кейінгі орта орысша болды. Орыс мұғалімдер, орыс мектебінде жұмыс етдім, қазір орысша аяқтадым. Сонымен мен кішкене өзім шатасып қалғанын түсіндім да, қазақи болмысым, түйсігім кішкене болса да көлеңкеленіп қалған сияқты. Өйткені біз жаман нәрсе көрген жоқпыз. Ол Абайдың өзі де орыстан үлгі ал деп, мысалы, шақырған қазақ қауымдарын. Сондықтан көлеңкеленіп қалған жоқ, жақсы бір дүниелерді қабылдадық, жасадық. Ал бірақ осы ортаға келгенде тыңдап отырып, Ендігүл ханымды қандай да бір өзінің қоңыр әдемі даусы, адамға деген байыппен қарап, жаймен сөйлеп, қарапайым тілде сөйлескені менің мынау қазақи болмысымды оятқандай болды. Содан мен сабақтарына 2-3 рет келгеннен кейін әрі қарай бұны түсінгім келді, білгім келді. Енді жаңағы аффирмация дейміз, визуализация дейміз, оның бәрін айтып қайталағанмен, егер де түйсігің жұмыс істемесе, дұрыс, оның бәрін жетістікке жете алмайсыз. Өйткені соны байқадым. Сондықтан бұл түйсіктің тақырыбы өте бір қызықты тақырып. Біз үйрендік, подсознание деп үйрендік. Қазір көп терминдермен танысып, әңгімелесу арқылы мен бір жетістіктерге жетіп келе жатырмын. Мына кітапты енді бағанадан бері әріптестері, құрбы достары айтып жатыр. Бір ерен еңбектің жемісі ғой шынында да. Мысалы, баланы өмірге келу кезде 9 ай 9 күн көтеріп келеді. Бұл да бір өмірге келген сәби сияқты. Сондықтан қарапайым түсінікті тілмен жасалынған жаңағы техникалары барлығы, стресстен кету, соның бәрінен қалай шығу керек, бұл кітапта өте жақсы түсіндірілген. Сондықтан мен ойлаймын, өзін өзгерткісі келетін адамның бұл настольный книга дейді ғой, қойын кітабы болады. Бұл кітапты енді осы саламенен ғылыми түрде араласып жүрген кісілер айтып жатыр, бір рет емес, бірнеше рет оқу керек деп. Сондықтан мен ойлаймын, бұл кітапты әлі талай рет оқып, талай рет жаңа нәрсеге үйренуге болады. Сондықтан бүгінгі күнге мен рахмет айтқым келеді. Осы сіздермен танысып, Ендігүл ханыммен танысып, біраз бір білімімізді өзім кішкене қысылып отырмын әлгі. Мынандай ортадан мектептен кеткен кейін, ана жерде сөйлей бермейсіздер. Енді сіздермен де, сіздердің де осы салада еңбек істеп жатқандарыңызға үлкен рахмет айтқым келеді. Әсіресе мені бір ой қозғалтқан нәрсе бұл қазақтың жағдайы, ауылдың жағдайы. Мысалы, адамдар қаншалықты өздері төмендеп кеткен. Сондықтан ақша деп жүгіріп ақшаны емес, ал мен білім іздеу керек, рухты көтеру керек. Мен соны айтқым келеді. Сонда жаңағы жүрек, ми қосылса, оған тәнімізді де біз түйсік арқылы қосып, қуана білуіміз керек, оны қабылдай білуіміз керек. Сонда біз мынау шектеу қоймайтын, армандар орындалатын кванттық әлемге жете аламыз деп ойлаймын. Егер де біздің қоғамда, біздің арамызда осындай қазағым болсын деп, соларға өз еңбектерін арнап алға жетелеп жатқандары үшін осындай адамдардың болғанына шүкіршілік етемін. Бұны мен ойлайтын, біздің кім жазбайды, осы неге жазбайды деп өзімде жазу туралы ойланбаппыз, дегенменен еңбек істеп жатқан бізден кейінгі толқындар бар екен. Енді советтік дәуірдің тәрбиесімен біз бұлай дағданып қалдық қой әлі. Оқу бітіреміз, жұмысқа бізді орналастырады, тағы бір 5 жылдан кейін бір қаншама зарплатқа ақша қосылады деп дайын нәрсеге үйреніп, подсознанияны қосып, армандау дегенді кішкене артта қалдырып қойдық, біз дайын нәрсеге үйреніп алдық. Сондықтан шексіз армандау бұл тек қана
түйсік арқылы жүрекпенен мидың арқасында және оған біздің рухымыз қосылса біз жетеміз. Қазақ қауғамы жетіледі деп ойлаймын. Сондықтан осы жерде отырған ұстаздарға, Ендігүл ханым, сізге, сіздің отбасыңызға, келген сіздің құрбы достарыңызға осы саламен айналысып жүрген үлкен жетістіктер тілеймін. Дендеріңіз сау болсын. Адамның әр уақыттағы әлгі тылы отбасыларыңыз аман болсын. Әлде осындай дүниелер болады, әлде талай шыңдарды бағынып кітаптарыңыз, осындай кітаптарыңыз шыға береді деп ойлаймыз. Енді оған, мына кітаптың өзіне 2008 жылдан бері қаншама уақыт өтіп кеткен. Енді Алла сізге ұзақ ғұмыр берсін. Әлде бізді осындай еңбектеріңізбен сусындатып, қазақты көркейтіп, аман есен болайық. Тағы да ортамызға келіп отырген апайлар, біздер енді бүгін той тойлатып, ат артып дейме, алыстан келген көптеген қонақтарымыз бар. Философия ғылымдарының профессоры Болғанай Көшерқызы ханымға сөз берейік. Магистр. Профессор боласыз ондай. Боласыз құдай қаласа. Профессор боласыз құдай қаласа. Боламыз. Мен ойлаймын, Ендігүл ханым мына түйсік әлемі деген кітапты қазіргі как раз елдің жетіспей тұрған сусын сияқты жазған. Каждый адамға керек. Каждый адам осы түйсігімен қалай жұмыс істеу керек. Соны өте сондай орын жазған деп ойлаймын. Ішінде өте терең жазылған. Мысалы түйсік арқылы өмір сүрудің қағидасы. Түйсік арқылы адамның жаңағы семьядағы отбасы қарапайым тілмен алғанда ең бірінші өткір. Одан кейін жаңағы кәсіппен айналысуының өзі, жаңа айтып тұрған қарыздан келетін қанша адамдар қарызданады, қауғаланады, өмір сүруге қиналады. Соның өзінде өмірдің сол қарыздарын жабу арқылы өмірге талпыныс адамға деген үлкен мотивация деп ойлаймын. Сондықтан бұл кітапты өте қызығып оқитын адамдар. Өте жақсы жазылған деп ойлаймын. Ал енді мен Ендігүл ханымның отбасылық жағдайын айтайын. Кішкентай кезінен өте сезімтал, өте өткір, жетер деген жетістігінің белесіне жеткен кісі бұл кісі. Бәріміз бұрыннан бері танимыз. Сондықтан адам деген адамды тану үшін дейді, адаммен сөйлесу үшін дейді, сен ол адамды жақсылық тілеп отыруың керек дейді. Әрбір қазаққа өзінің жақсы несін айту арқылы, жаңағы жақсылық тілеу арқылы соның жолын ашасың дейді. Сен бірінші өзіңнен бұрын сол досыңның, жолдасыңның мысалы соның несін ойлайды. Жақсылығын ойла, жақсы жол жүрін ойла дейді. Ішіндегі бүкіл жан дүниесінің бәрі жаңағы тек адамға жақсылық жасау, тек өсу. Әрбір сөздің өзі ешкімді ешқашан жаман деп ойлама дейді. Әр адамда жақсы қасиет болады. Мен осы Ендігүл ханымның осы қағидасын ұстаймын. Әрқашан өмірге деген талпыныс, жаңағы әркімге алғыс айту арқылы, осы мысалы бизнесте жүрді, бүкіл шетелді аралап, қай жерде жүрсе де адамдар артынан еріп жүреді. Қанша адамды білім беріп, біліммен сусындатып отыр. Жаңағы телефон арқылы да білім береді. Бұлай үйде түнде де ұйықтамайды, күндіз де ұйықтамайды. Қашан қарасаң ерте сағат 4-тен тұрып алады. Одан кейін кітап бір әңгіме айтайын деп звондап кетсең, менің уақытым жоқ. Өмірім бүкіл халыққа арнаған кісі. Міне Алла енді көріп тұр. Алла ары қарай жалғастыра берсін. Осындай көпшілік оқырмандарыңыз көп болсын. Тыңдармандарыңыз көп болсын. Сол менің айтатыным, барлықтарыңызға рахмет. Адам жақсылық ойлаған сайын жақсылық келеді дейді ғой. Барлықтарыңызға әрқашан жақсылық болсын. Ендігүл ханым осындай кітаптар көбейе берсін. Алған білімдеріңіз жақсылықтарыңызға жарасын. Ал енді тағы ақтілектерін арнайтын апайдың ақтілеулер жаңа достары болса, жебелеріңізге болады сіздің. Бүгінгі жиынымызды аяқтап, астында кішігірім тойлатайын. Қазақпыз ғой енді. Ал енді құрметті әріптестер,
Мен бірге істеген жолдастары, мен өзім енді курстасым 81 жылы танысып, 85-ке дейін бір оқыдық. Қазақтың абай атындағы педагогика университетінің физика факультетінде. Қазір өзім мұғаліммін. Бұл кісі мұғалімдік еңбек жолын бастап, осындай дәрежеге жетіп отырған сол білімнің арқасы. Мектептен одан кейін институт, одан кейін ары қарай өз жалғастырып, жаңағы филология ғылымының дәрежесіне жоғары дәрежеге дейін жетті. Соның бәрі осы білімнің арқасы деп ойлаймын. Енді білім деген қазақ керемет дана қалып болған ғой. Себебі қазақ білімі жоқ, оқымаған, көре алмаған жан-жақтағы елдер айтқан. Бірақ білімді бір-ақ сөзбен айтып кеткен. Білім инемен құдық қазғандай. Инемен құдық қазу деген оңай нәрсе емес, білім сондай нәрсе екен. Қазақ сол кезде оны қайдан білген? Өзінің түйсік арқылы білген. Содан сөз қалған, жаңада айтып кетті, түйсіксіз деген сөз. Үлкен кісілер айтатын, қазір көп айтылмайды ол сөз. Түйсіксіз деп қазір біреудің баласын айтсаңыз бәлеге қаласыз. Бұрыннан айтылады, ол біз құлағымыз үйреніп кеткен болатын оған. Енді соны жалғастырып бүгінгі күні үлкен керемет кітап жазып отыр. Ол екінің бірінің қолынан келетін дүние емес. Адамға сол кітап жазу үшін сондай дәрежеде білім керек, ой керек, ұстамдылық керек, сабырлық керек. Оны іздену, бәленбай-жылдың еңбегін бүгін жарыққа шығарып отыр, көріп отырмыз, оған қуанып отырмыз бәріміз. Енді бұл кітап арқылы жаңағы көп дүниені білетін адамдар көп дүниені сезіне біледі, үйрене біледі, түсіне біледі деген ойдамын. Енді еңбегінің жемісін көр, ары қарай жалғастыра бер. Биіктей бер, біз қуанбасақ ренжімейміз. Тек қана алға. Гүлекең көп айтылды енді. Мен де сол енді бір ханымның студент кезінен бірге келе жатқан досымын, құрбысымын. Бірақ енді мен орыс отделениесінде оқыдым, ол кісі қазақ отделениесінде оқыды. Енді Аллаға шүкір, сол кезден бастап біз енді білгенбіз, енді бір ханымның әйтеуір енді келесі. Шынымен де енді сол кездің өзінде бұл кісі енді білімге деген құштарлығымен көзге түсіп, барлық жағынан тек қана сабақ, басқалар енді кішкене әрі-бері неғып жүрсе, бұл кісі енді кішкене сабақтан басқа ештеңені ойламайтын, сабаққа соншалықты құштарлықпен, соншалықты ден қойып сабағын оқыды. Одан кейін де енді осындай еңбекпен енді естіп жатырмыз, көріп жатырмыз, біліп жүрміз. Қазір енді отбасылық доспыз, отбасылық бірге жүрміз. Сонда бүкіл енді жемістерін, бүкіл осындай жақсы еңбектерін, жақсы жақтарын бәрін көріп біліп жүрміз. Енді Аллаға шүкір дейміз. Енді бұл кісілердің енді анасының өзінде көргенбіз. Анасы сондай жақсы адам болған енді. Анасынан шынымен де енді дарыған деп ойлайсың бәрібір. Себебі анасы да осындай түйсік жағынан енді шынымен де дамыған, сондай жақсы кісі болатын. Алла енді бір аунап түсіп жатқан шығар. Енді қызының осындай дәрежеде өзінің несін ары қарай жалғастырып жатқанын. Ол кісілер енді оқымай осындай еңбектер жазбаса да, қазақ халқы өзі ауыз әдебиетімен ғой енді. Ауыз екі айтылып, ауыз екі не болып жүр, соның барлығы дарыған. Сондықтан сол анасының жолы деп ойлаймын ары қарай енді. Көңілім босап жатыр да жаңа анасының есіме түсіргенде. Аллаға шүкір енді ылғи да айтып отыратын ғой, тәрбие жағынан да, осы түйсік жағынан да, басқа білім жағынан да кез келген жерде анасы прям ылғи жол көрсетіп, бағыт беріп, жетіп отыратын. Енді одан кейінгі өмірде енді бағынан бері айтылып жатыр ғой, енді жолдасы дейміз, Марат ағай. Марат мырза енді шынымен де енді қандай еңбекте жүрсе де, қандай жерде жүрсе де, қандай бизнес болсын, қандай салада, білім саласында, қандай еңбекте жүрсе де, ылғи да қол ұшын беріп, ылғи да көмектесіп, жаңа айтып жатыр ғой, тыл деп, артқы тылдары шынымен де жақсы, бала шағасы сондай тәрбиелі, Аллаға шүкір.
Алла разы болсын бұл кісілерге ылғи да сондай жақсы позитивті настроймен ылғи сондай үйлеріне барсақ та басқа бір жерде болсақ та енді кез келген жерде сондай жақсы неде отырамыз енді осындай нарядпен келіп Аллаға шүкір енді күніге естіп жүремін деп сеніші кейін кезде сондай болып жүрміз ана қазақ аналар дәстүрге жол деген неге қауымдастықтамын қазір андай ылғи кимешек ылғи андай қазақша киімдерді неғып жүр ғой енді насихаттап дәріптеп сол кісілерге жаңадан кірген мен пенсияға шыққаннан кейін қайда баратынын білмеймін сонымен енді қазір енді кез келген жерде біз енді ана кимешек жаңа қазақша киініп өстіп енді қазақша нені дәріптеп жүрміз көрсетіп жүрміз енді ана бұрынғы совет өкімет кезінде нелерді алмай-ақ өзіміздің қазақтың кимешегі де киімі де қандай екенін білдіртейік, көрсетейік. Енді сондай қалыпта да тойға да барса болады, ресторанға да барса болады, театрға да барса болады, көрсін ел жоқ. Енді көшеде жүріп, автобуста жүрсек те, бірақ бәрі қарайды екен шынымен. Бірақ енді оған өзі үйреніп қалдық. Аллаға шүкір. Барлықтарыңызға рахмет айтамын. Енді Гүл ханым, енді еңбегіңіз ары қарай жаңа қаламыңыз ұштала берсін. Енді бұл соңғы деп айтпаймын, себебі бұл басы болсын, енді жаңағы 57 еңбек жазды деп жатыр ғой, сонда да енді халыққа ең керегі, ең қарапайым тілде жазылған бұл еңбегіңіз ең басы болып, ары қарай да ұштала берсін қаламыңыз, барлық жақсылық келсін деп тілейміз Алладан сізге, отбасыңызда да жақсылық көре беріңіздер, енді ары қарай халыққа, қарапайым халқымызды ары қарай мотивация беріп, ары қарай күнделікті өмірінде керекті осындай еңбектеріңіз көбейе берсін. Ашаларыңызға рахмет, қолдап келгендеріңізге, бүгінгі апайдың кітап жайында, енді Гүл ханым еңбектері жайында көптеген әңгімелер айтылды. Енді бұны ары қарай оқырмандар өздері тауып, оқып, өмірлеріне, жақсы жақтарына, жақсы жаққа қарай өзгеруіне мынау айтып жатыр ғой. Ежелден келе жатқан біздің бабаларымыздың жаңағы түйсік әлемімен байланысу арқылы өмірлерін жақсы жаққа қарай өзгерсін, өздерін танысын, Алланы танысын деген ниетпен жазылған дүние. Сондықтан көрермендер өздері оқып, жақсылыққа пайдаланады деген үміттеміз. Айтып жатыр, бүгін енді апайдың артында командасы мықты, яғни отбасы мықты, діңгегі мықты деп айтып жатыр. Сондықтан апайдың жанұясына да, бала шағасына да көптеген рахметтер айтамыз, осындай гүлдеп құлпырып жетістікке жетіп жатқанына. Енді соңғы қорытынды сөзді өзіңізге берсек. Рахмет, баршаларыңызға алғыс, шексіз алғыс, керемет жақсы сөздер айттыңыздар, керемет дәріптеп жатсыздар, Алла разы болсын, марқашын айтсыздар дегенде. Баршаларыңызға, әсіресе еңбектің дүние келіп, жалғыз мен ғана ержан Абай деген керемет үлес қосты деуге болады. Сосын Зинат Назарбекқызы деген кісі редакцияларды, ол кісі қазір Астанада екен, сондықтан да міндетті түрде маған бір кітап алып қалыңыз деп жатыр. Жалпы кітаптың саны аз болып шықты, себебі қазір өзі сондай бір кезең ғой, заказдар да көп екен типографияның. Соған байланысты өте аяқ астынан шыққан кітап болды. 15-і деген болатын өзі кеше түнде әкетті ұстаз. Әсем ханымға үлкен рахмет. Инстаграмдағы оқырманым ретінде жалпы қашан қарасаңыз сізді әлем тану керек, сізді ютуб дейма жаңағы жақта танытуым керек, подкаст түсіруім керек, сізді елге танымал етуім керек деп жүрген ең бір жаңашылдықтарымыздың бірі. Жалпы біздің өзіміздің осы жұмысымызға қатысты дүниелерді тереңінен насихаттағысы келеді. Әрбір қазақ өзінің денсаулығын жөндесе екен, өзінің әлеуметтік жағдайын көтерсе екен, қаржылық жақтан сауатты болса екен деген ниетпен туындаған керемет сондай өзінің ниетін білдіріп, қанша уақыттан бері маған уақытыңыз бар ма, осындай подкаст түсірейін деп едіңіз, және елге танымал еткім келеді деп жүрген ниетіңізге үлкен рахмет. Ойламаған жерден керемет сөз жасап жатсыз. Жалпы ниеттеріңізге бәріне рахмет бар ғой.
Енді баршаларыңызды қазір енді ары қарай әңгімені жалғастырғым келеді, айтқым келеді деген кісі әрқайсымыздың ойларымызда көздеріңізден көріп тұрмын, ниеттеріңізден көріп тұрмын. Шайға шақырайық, шай ішіп отырып, ары қарай әңгімені жалғастырайық дегім келеді. Бүгінгі күні осындай уақытта алып келіп жатқан кісілер, денсаулығына да қарамастан келіп отырған баршаңызға рахмет. Жалпы уақыт деген қазір ең қымбат дүние, ең қымбат ресурс, сондықтан да бірге шай ішіп, ары қарай жалғастырайық. Рахмет. Баршаңызға Görüşürüz.